И жарайды, басқан шығар, өйткені біз сендерді жақсы көреміз, ал сендер бізді десеңді. Олай болса, достар, бірінші қайсысын жасаймыз? Қазір біз «Алма кетті домалап» ойынын ойнаймыз. Ахан, кеттік. Алма кетті домалақ, көше бойы жағалақ. Кім алманы табады, кім ойына шығады? О, достар, мынау күте тұрады. Біз қазір Влад А4-ден слайм пранки от Влад Бумаги жасаймыз. Мә, ішінде не бар екен? Ақан, давай ашып қараймыз. Бағасы, достар, 3,5 теңге тұрады екен. Біз бұны Марвиннан сатып алдық. О, қараңдар, мына жерде инструкция. Иә, достар, мына жерде бұл слаймды қалай жасау керек туралы инструкция жазылған мына жерде және артында. Қазір біз көреміз. Жоқ, бұны жоқ, жоқ, ашамыз. Аха, мына жерден ашамыз.